Бүгінгі сабақ бізде химиялық байланыстың түрлері, яғни химиялық байланыс дегеніміз не, вообще олар қалай байланысады, вот солар туралы әңгіме айтатын боламыз бүгін. Қараңдар. Сонымен былай. Бірінші мынандай нәрседен бастайық. Бірінші H2O, дұрыс па? H2O. Сендер білесіңдер, что сутек неше бір валентті, оттек екі валентті, иә? Бұл валенттілік деген сөз ненің қандай мағына береді вообще? Валенттілік деген сөздің мағынасы негізі байланыстардың санын көрсетеді. Яғни оттектің қанша байланысы бар деген сөз, сонда екі байланысы бар, ал сутектің қанша бір байланысы бар деген сөз. Сонда мынау затымыз бір-бірімен былай байланысып тұр. Оттек ортада тұрады дегенде, екі жағында сутегі тұрады міне. Не үшін? Себебі қараңдар. Сутек бізде бір валентті ғой, значит, ода бір байланыс тұр міне. Оттек қанша екі валентті, міне біреу, мынау екеу. Яғни мына сызық екеуіне де қатысты. Түсінікті ме? Ал сутектің саны қанша? Екеу болғандықтан екі сутек тұр мына жақта, әрқайсысына бір байланыстан. Себебі олар не? Бір валентті. Оттек екі валентті, сондықтан екі сызығы бар. Мысалы кеттік ары қарай. Кальций О мысалы. Кальций екі валентті, оттек те екі валентті. Сонда бір-бірімен қалай жалғасады? Міне, былай жалғасады. Яғни кальцийда да екі валентті, міне біреу екеу, оттекте де не? Екі байланысы бар. Міне біреу екеу. Келесі мысалы СО2-ні жазып көрейік. СО2. Мынау көміртек 4 валентті, мынау 2 валентті. Значит, көміртектен 4 сызығы болу керек, оттектің 2 сызығы еще 2 атомы болу керек. Сондықтан ол былай орналасады. Қара, көміртек екі жағында 2 сызығы бар и былай орналасады. Себебі оттек 2 валентті ғой. Сондықтан мына 2 валент сақталып тұр. Біреу, екеу. Мына жақта да біреу, мынау екеу болып сақталып тұр бәрі. Көміртекте 4 валенттілігі сақталып тұр. Давайте, келесі мынаны сендер дәптерге салыңдар. SO3, мынау 6, мынау 2. Осыны қазір дәптерге салыңдарда болған соң болдым деп айтыңдар. Мынандай құрылымдық формуласын саламыз. Айтпақшы, аттарын жазып берейікші. Мынандай формуланы біз молекулалық формула деп айтамыз. Молекулалық формула. Егер мынандай H жазатын болса, бұл бізде формула деп қойыңдар. Ал бұлай H жазатын болсақ, бұл не екен? Құрылымдық формула, яғни структуралық формула деп айтады негізі. Құрылымдық формула. Құрылымдық формула. Бұған соң айтыңдар SO3-ті. Сонымен қандай ортасында көміртек тұрады? Неше? 3 оттек болу керек. Сонда былай болады. Еще әр оттектің екі байланысы болу керек. Осылай. Мына көміртегіміз 6 валентті, значит 6 валенттілік сақталып тұр. Міне біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау. Оттекте де 2 валент сақталып тұр. Әрқайсысына біреу, екеу, біреу, екеу, біреу, екеу, біреу, екеу. Вот осындай. Вот осылай байланысады екен. Енді мысалы мынандай біреуін жазып берейік тағы да. Алюминий 2O3 деген салып көрейік. Алюминий 3 валентті, оттек 2 валентті. Бұл кезде қалай болады? Бұл кезде былай болады. Қараңдар. Сутек алюминий қанша? 3 валенс болу керек, әрқайсысы. Үшеу оттектен үшеу болу керек. Сондықтан былай істейміз. Ортасына оттек қоямыз да. И мына жерге 2 сызықтан бүйтіп былай жібере салады екенбіз. Міне барлығы сақталып тұр. Оттек 2 валентті, міне біреу, екеу. Алюминий 3 валентті, міне біреу, екеу, үшеу. Мына жерде алюминий сақталып тұр. Біреу, екеу, үшеу. Мына оттекті сақталып тұр. Біреу, екеу. Біреу, екеу. Вот осындай. Мынау не? Алюминийдің формуласы осындай, құрылым формуласы осындай екен. Енді қараңдар. Бағанағы суға оралайық қайтадан. Осы судағы мынау бір байланыс, мына байланысты біз. Бір байланыс болатын болса, бұны біз сигма байланыс деп айтады екен. Аны сигма байланыс деп айтады. Сигма деген әріппен белгіленеді. Бұл оқылған кезде сигма деп оқылады екен. Сонда суда қанша сигма байланысы бар? Осы бір байланыс бізде сигма болады. Яғни 2 сигма байланысы бар екен ада. Ал мынау кальцийді қарасаңдар, екі байланыс тұратын болса, осындай бірдей сразу, Бұл жерде біреу сигма байланыс болады екенде, біреуі пи байланыс болады екен. Міндетті түрде екі қос байланыстың біреуі сигма, біреуі не болады? Пи байланыс болады. Біреуі сигма, біреуі пи. Сонда мынада бір сигма, бір пи болады. Ал мына жерде ше, СО-да қанша сигма, қанша пи бар мынада? Айтыңдаршы. СО2-де.
Дұрыс, 2 сигма, 2 пи болады. Себебі мынау сигма, мынау сигма. 2 сигма, 1 пи, 2 пи болады. 2 не бар? Пи байланысы бар екен. Сигма деген былай жазылады, пи деген былай жазылады. Оны білетін шығарсыңдар енді физикадан. Ал мына жерде 3 сигма, 3 пи бар. Мына жерде 2 пи, 4 сигма бар мынау. Алюминий 2O3-те. Алюминий 2O3. Қазір сендер салыңдар маған мынаны. Марганец 2O7-ні. Марганец 2O7. Яғни марганец 7 валентті, оттек 2 валентті. Мына алюминийге ұқсайды. Осы алюминийге қарап салыңдар. Марганец 7 валентті болу керек. Марганец 2 O7 ғой. Мынау 7, мынау 2. Сонда жаңағыдай марганец мына жерде тұрады да, ортасында оттегісі бар. И мына жақтан 7 валентті болу керек марганец, көрдіңдер ме? Осылай. Яғни міне 7 валент сақталып тұр, марганецкіні 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Міне мына жақта да 7 сақталып тұр. Оттек эквивалентті әрқайсында эквиваленттен сақталып тұр. Міне 1, 2, 2, әрқайсында 2-ден сақталып тұр. Қанша сигма, қанша пи байланыс бар? Пи байланыстардың саны 6 пи бар. 8 сигма бар. 8 сигма байланыс бар екен. Себебі сұрақтардың бәрі осыған байланысты келеді. Неше сигма, қанша пи бар деген сияқты сұрақтар келеді. Енді бұл екі элементтің арасындағы байланыстар, яғни екі элементтердің арасында, енді үш элементтің арасында болса, олар қалай байланысады. Вот соларды қазір қарастырамыз. Мысалы, ең оңайынан бастайық. Өзге жазайын. HNO3. HNO3. Кішкентай болып қалды. Басын ізін. HNO3. Мынау 5 валентті, мынау 2 валентті, мынау 1 валентті дұрыс па? Яғни азоттың 5 валентті болу керек екен. Енді қараңдар, сендерге оңайлату үшін қышқылдардікін былай істейін. Қышқылдарда сутектің саны қанша болады? Сутектің саны тұр ғой. Сутектің саны қанша? Біреу ма? Значит, біреу болса, бірінші азот салып аласыңдар да былай мына жерге. Осы мына жеріне OH қып жалғай саламыз міне. Яғни OH дегеніміз аяқта бір оттек келеді, аяқта бір сутек келеді. Көрдіңдер ме OH деген? Осылай бір-біріне жалғанады да. Енді қалған бізде оттектен екеу ғой. Дұрыс па? 2 валентті болу керек еще. Азот 5 валентті болу керек. Аяқта 1 валентті кетті, значит, не істейміз? Мына жерге былай істейміз да, сонда не? Міне 5 валентті болды азотымыз. Мына жерге бір оттек қоямыз, мына жерге бір оттек қоя саламыз, болды міне. Көрдіңдер ме? 5 валент сақталып тұр азот. 1, 2, 3, 4, 5. Оттектікіде 1, 2, 1, 2. Мына жерде де 1, 2. Сутек 1 валентті, 1 валент сақталып тұр. Вот осындай. Яғни сутектің санына қараймыз да, не? Бір OH шығарып жібереміз и осылай жалғасамыз. Келесі. H2SO3. Яғни көміртек бізде 4 валентті болу керек, оттек 2, мынау 1 валентті. 1 валентті. Сутектің саны 2, значит, мынандай OH-тан неше шығарамыз? 2 шығарамыз деген сөз. Мынау ортасында көміртек. Неге бір оттек, неге бір оттек. И мынақтан бір OH, неге бір сутек. И мына жерге бір сутек қоямыз болды. Міне 2 OH-тан шығардық та. Ал енді көміртек неше 4 валентті болу керек, оның 2 валентті яққа кетіп қалды уже. Мына жерге не істейміз сонда? Бізде 2 оттек кетіп қалды, 3 оттек еді, 1 оттек қалды, сондықтан мына жерге бүйте саламыз болды міне. Түсінікті ма? Енді қазір сендер мына жерге салыңдар. H2SO4-ті. H2SO4-ті салыңдар дәптерге и сосын болдым деп айтыңдар. Нерде 1 валентті, 6 валентті, 2 валентті. Ештеңе айтпаймын, бағанағы екеуіне қарап салыңдар. Кеттік әрі қарай. Сонымен бағанағыдай сутектің саны 2, значит, не OH-тан 2 болу керек деген сөз. Нерге осылай. И көміртектің саны қанша? Күкірттің валентлік 6, мына жерде 2 валент кетіп қалды, значит, мына жерге не істейміз? 6 валентіға былай саластырамыз. Ал оттектен аяқта 4, оның 2-ін аяқ кетіп қалды, значит, мына жерге біреу, и мына жерге біреу қоя саламыз болды. Вот осындай H2SO4-тің құрылысы осындай болады екен. Осылай жазылсаңыз болды.
Кет келесі H3PO4. Мынау 5 валентті, мынау 2 валентті, мынау 1 валентті екен. H3PO4 салайындар, кесте салайық. Молодец. Сонымен H3PO4 болғандықтан, OH-тан 3 болу керек. Нерде бұлай болады сонда? Бұлай. Нерде оттек, и мөлені бір сутектен. Осылай жалғай саласындар болды міне. H3PO4 осындай болады. И потом сигма пи байланыстарды санауды білесіңдер, оны айтпай қойын. Жалпы осылай. Осылай. Үш нелерді осылай салады деген. Енді тұздар болса қалай болады? Мысалы, кальций SO3 болса. Кальций эквивалентті, С 4 валентті мына сияқты, эквивалентті. Қараңдар, мына жерде оңай нәрсе бір нәрсе көрсете салайын. Енді мына жерде былай қарайтын болсаңдар, мынау бізде не? SO3 дұрыс па? Мынау SO3. Яғни SO3-тер ешқайда өзгермейді олар. Всегда осындай болып қалады. Мына жерде SO3 бар, значит, мынау да SO3. Енді сол SO3-ті мына жерге мен тура сөйтіп копировать етіп жаза салам болады міне. Яғни сендер SO3 салатын кезде, H2SO3-ті еске аласыңдар да, сөйтіп сала саласыңдар болды. Кальций эквивалентті болғандықтан, есеміз, мына жерге қоямыз да, біреуін яқа жалғай саламыз болды. Мұның эквивалент сақталып тұр. Яғни сутектің орнына не келіп тұр? Сонда кальций келіп тұр да, бір өзі. Көрдіңдер ме? Келесі мысалы, кальций S4. Кальций S4 салып көріңдер еді өздерің. Все, кеттік. Сонымен қандай болады? S4-кін саламыз. S4-мен тұр бізде. Тура сөйтіп саламыз. И несеміз, мына жерде кальциймен жалғай саламыз болды. Вот осындай. Енді қараңдар, енді мынандай болса ше. Мысалы, кальций 3PO4 болса. Кальций 3PO4 екеселенген. Значит, уже сендер примерно біліп тұрсыңдар, что мына жерде PO4-тен қаншау? Айтпашында 4 бар. PO4. Яғни мынандайдан қаншау керек? Мынадан PO4-тен, PO4 қой бізде. Нешеу керек? 2 деп тұр сыртында, значит 2 саламыз. 2 PO4 саламыз жерге. И мына жерге О, и мына жерге О. Вот осындай. Яғни енді кальцийдан бізде 3, значит кальцийдан 3 саламыз. Міне 1, 2, и мына жерге 3. Енді істейміз, мына жалғай саламыз. Оборот текпен міне екі байланыс болды. Мынамен мынаны байланыстырамыз. Мынамен мынаны байланыстырасыңдар болды. Яғни эквивалент сақталып тұр. Кальцийде эквивалентті барлығының валенттіліктері сақталып тұр. Вот осындай. Енді сендерге сұрақ, мынаны салыңдар. Алюминий 2, SO4 үшеселенген. Алюминий 3 валентті. Значит, SO4-тен надан неше саласыңдар? 3 саласыңдар деген сөз. Салыңдар да, сосын маған айтыңдар. Неше сигма, неше пи болған айтыңдар сосын. S4-ті салып болдым деп айттар. Еще несесіңдер? Қанша сигма, қанша пи екен айтасыңдар болды. Дұрыс, 16 пи не болады? 18 сигма дұрыс салдың енді. S4-тен қанша саламыз сонда? Мен өше салайыншы. Кальцийді өше тұрайын, что оңай болу үшін S4-ті салам. S4-тен неше? Бір S4-тен тұр уже на жерде, екінші S4 салам. И алюминийден қаншау? Алюминийден 2, значит, 2 саласам болды міне. Алюминийден 3 жалғайсам, оттек міне 3 валент сақталып тұр. И мына оттекпен мына жалғайсам болды. Алюминий 3 валенттің сақталып тұр. Все болды міне. Санасындар 18 сигма болады мына жерде. 6 пи болады. Мына жерде 6 пи. Қос валенс бар жердің бәрінде 6 1 пидан. Вот осы.